Саламатсыздар ма студенттер. Бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы компьютерлік желілер, интернет, электрондық пошта. Мақсаты әлемдік ақпараттық кеңістікке ену жағдайында компьютерлік желі технологиясын студенттерге меңгертудің тиімді әдіс-тәсілдерін таңдау. Студенттерге компьютерлік желі технологияларының топологиялық ерекшеліктері мен мүмкіндіктерін көрсетудің қолданбалы бағытын игерту күтілетін нәтиже. Студенттер ақпараттық-коммуникациялық технологияның мүмкіндіктерін біледі. Компьютерлік желілердің түрлерін ажырата біледі. Электрондық пошта жұмысын күнделікті өмірде қолдана біледі. Интернеттің пайдасы мен зиянын анықтай алады. Теориялық білімдерін практикамен ұштастыра алады. Бағалау критерийі. Білім алушы компьютерлік желілер, интернет, электрондық пошта, ақпараттық-коммуникациялық технологияның мүмкіндіктерін сипаттайды. Дескриптор. Білім алушы компьютерлік желілердің құрылымын біледі. Интернет жүйесінің жұмыс түрлерін біледі. Компьютерлік желілердің түрлерін біледі. Интернет хаттамаларын атай алады. Интернет желісімен жұмыс істей алады. Email электрондық поштасының қызметтерін біледі. Ой қозғау. Ыбырай Алтынсарин. Өнер білім бар жұрттар. Өнер білім бар жұрттар тастан сарай салғызды. Айшылық алыс жерлерден көзіңді ашып жұмғанша жылдам қабар алғызды. Аты жоқ құр арбаны күн жарымда барғызды. Адамды құстай ұшырды. Компьютерлік желі дегеніміз ресурстарды тиімді пайдалану мақсатында бір-бірімен байланыстырылған компьютерлер тізбегі. Компьютерлік желі бұл компьютердің және арнайы құрылғылардың ақпарат алмасуды қамтамасыз ету үшін біріктіріледі. Аймақтық немесе корпоративтік желі бір аудан, қала немесе мекемелер компьютерлерін бір желіге біріктіреді. Егер компьютерлер жергілікті желілерді өзара байланыстырсақ, дүниежүзілік желі пайда болады. Ең танымал және белгілі дүниежүзілік желі ғаламтор. Жергілікті желі бірнеше компьютерлерді біріктіру үшін қолданылады. Жергілікті желі шектеулі аймақтағы мекемеде, зауыт немесе бекетте тағы сол сияқты орындарда компьютерлерді біріктіреді. Жергілікті желі құрудағы себеп өндірістік процестерді автоматтандыру, әр түрлі құжаттарды жедел өңдеу. Жергілікті желіге қосылған әрбір компьютер арнайы тақшамен желілік адаптер жабдықталуы керек. Компьютерлер бір-бірімен кабельдер арқылы байланысады. Топология бойынша желілердің жіктелуі. Экранға назар аударамыз. Бірінші шиналық топология, екінші сақина топологиясы, үшінші жұлдызды топология және ақшақар топологиясы. Шиналық топология. Мұнда жұмыс станциялар желі адаптерлер арқылы жалпы шинаға немесе магистралға қосылады. Дәл осындай тәсілмен магистралға басқа да желілік құрылғылар қосыла береді. Желінің жұмыс жасау процесінде тасымалданатын ақпарат жөнелтуші станциядан жұмыс станцияларының барлық адаптерлеріне жеткізіледі. Бірақ оны тек адресте көрсетілген жұмыс станциясы қабылдайды. Жұлдыз тәрізді топология. Мұнда орталықтандырылған коммутациялық түйін желілік сервер болуы тиіс. Ол барлық мәліметтер жеткізуді жүзеге асырады. Бұл топологияның артықшылығы кез келген бір жұмыс станциясының істен шығуы жалпы байланысқа кері әсер етпейді. Сақиналық топология. Мұнда байланысу арналары тұйықталған сақина бойында орналасады. Жөнелтілген мәлімет біртіндеп барлық жұмыс станцияларын аралап шығады да, оны керекті компьютер қабылдаған соң жұмыс тоқтатылады. Бұл топологияның кемшілігі кез келген бір жұмыс станциясының істен шығуы жалпы байланысты бұзады. Бір қала немесе аудан бір мемлекетте орналасқан мекемелердің компьютерлерін өзара біріктіру үшін аймақтық желілер құрылады. Көптеген ірі мекемелер өз желісінде орналасқан ақпаратты бөгде адамдардың қосуынан сақтау үшін
Осы мекемеге тиесілі өз желісін, яғни корпоративті желіні құрады. Үлкен қашықтықта және пайдаланушыларды молынан қамтитын есептеуші желілер телекоммуникациялық желілерді құрайды. Бір немесе бірнеше желілерді бір-бірімен өзара байланыстыру желі аралық байланыс немесе ауқымды желі деп аталады. Ауқымды желі қала, аймақ, ел, бүкіл жер шарын қамтуы мүмкін. Жалпы желілер бұл дүниежүзі бойынша таратылған желілер. Ең белгілі және қол жететін жалпы желі интернет болып табылады. Интернет желісі тұрақты құрылым емес, оны миллиондаған пайдаланушылар одайы өзгеріп отырады. Желідегі компьютерлер жұмысын программа басқарады. Ондағы барлық компьютерлердің бір-бірімен жіберетін және қабылдайтын ақпараттарды араласпай тиянақты жеткізу үшін олар бір тілмен ортақ ережемен байланыс жасау қажет. Осындай ортақ ереже желілік хаттама деп аталады. Сервер пайдалануға арналған барлық ресурстарды қамтитын компьютер. Ортақ ресурстарды пайдалану үшін сервер қосулы болуы қажет. Желідегі жұмыстың көп бөлігін сервер атқарады. Интернет желісіне қалай қосылуға болады? Интернет желісіне қосылу үшін компьютерге модем керек. Модем дегеніміз бұл компьютерге телефон желісі және сымдар арқылы мәлімет алмасуға мүмкіндік беретін құрылғы. Модем арқылы қосылым жасау үшін компьютерге есіне лайықты провайдер тауып интернетте жұмыс істеуге келісімге отыруға болады. Халықтың өмір сүру ұзақтығының өсуіне және медициналық технологияның дамуына байланысты медициналық қызмет көрсетуге деген сұраныс көлемі арта түсетін болады. Ақпараттық жүйелерді біріктіру, мобильдік цифрлық қосымшаларды қолдану, электрондық денсаулық паспортын енгізу, қағаз қолданбайтын ауруханаға көшу арқылы медициналық көмектің қол жетімділігі мен тиімділігін арттыру қажет. Медициналық кадрлармен қамтамасыз ету және оларды сапалы даярлау маңызды мәселе болып табылады. Ол үшін бізге не қажет? Ол үшін бізге электрондық пошта қажет. Электрондық пошта интернет арқылы электрондық хабарды жіберу және алу қызметтерін көрсететін электрондық хабарлама жіберу. Басқа досындай жүйелерден айырмашылығы кейінірек жіберу мүмкіндігі және тәуелсіз пошта серверлері арасында хабар алмасудың өте дамығандығы. Практикалық жұмыс. Студенттердің өз бетімен жұмыс істеулерін ұйымдастыру және тапсырманың орындалу барысын бақылау. Орындаймыз. Келесі тапсырма сәйкестікті тап. Қазақ тілінде және ағылшын тілінде берілген терминдердің арасындағы сәйкестікті табу керек. Орындаймыз. Постер қорғау. Интернет қызметтері, интернет ресурстарын жазып шығамыз. Сабақты қорыту, Венн диаграммасы, интернеттің пайдасы, интернеттің зиянын жазып шығамыз. Топтастыру стратегиясы, интернет мүмкіндіктерін жазамыз. Кері байланыс, алма ағашы әдісі. Бағалау критерийі. Егер тапсырма. Практикалық жұмыс берілген үйде орындаймыз. Осымен балалар, біздің сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.